Қайырлы күн, 5 сынып білім алушылары. Қазақстан тарихы пәнінен қарастыратын кезекті сабағымыздың тақырыбы Қазақстан аумағындағы тас дәуірінің тұрақтары деп аталады. Сабақтың барысында сіздермен бірге тас дәуірін зерттеген қазақстандық археологтар туралы ақпарат аламыз. Тас дәуіріндегі археологиялық ескерткіштерді анықтаймыз. Археологтар тапқан еңбек құралдарына сипаттама жасайтын боламыз. Қазақстан аумағындағы тас дәуірінің тұрақтары. Қазақстандағы тас дәуірі ескерткіштерінің арнайы зерттелуіне 1946 жылы Қазақ КСР ғылым академиясының құрылуы әсер етті. Қазақстандағы алғашқы палеолиттік ескерткіштердің ашылуы археолог ғалым Алпысбаевтың есімімен байланысты. Ол 1950-1960 жылдары Қаратау маңындағы бөрі қазған, тәңір қазған тұрақтарын ашып, көптеген еңбек құралдарын тапты. Ғалым тас дәуірі ескерткіштерінің хронологиясын анықтап, еңбек құралдарының жасалу ерекшелігін зерттеді. Ежелгі адамдардың қалай өмір сүргені жайлы деректерді ғылыми айналымға енгізді. Археолог ғалым Медоев Қазақстанның батыс, шығыс және орталық өңірлерін зерттеп, ерте палеолиттік ескерткіштерді ашты. Маңғыстау аймағындағы Шақпақ-Ата, Балқаш көлінің солтүстігіндегі Семізбұғы, Хантау, Шыңғыс тұрақтарынан нуклеустар, үшкір тастар, пышақ тәрізді пластиналар, жоңғылар, қырғыштар, шапқылар, аңдардың сүйектерін тапты. Археолог ғалым Таймағанбетов Майбұлақ, Шоқан Уәлиханов атындағы маңызды палеолиттік ескерткіштерді зерттеді. Археолог ғалым Астафьев Маңғыстаудағы мезолит пен неолит кезеңіне жататын ескерткіштерді зерттеп, қырғыштар, пышақтар, кескіштер, тескіштер, қыстырмалар, бұрғылар секілді артефактілерді тапты. Археологиялық олжаның жасын қалай анықтайды? Археологтар табылған олжаның жасын анықтау үшін топырақтың мәдени қабаттарына қарай жылды есептейді. Мәдени қабат қабатталған бәліш сияқты. Тереңірек қабаттан табылған олжаның жасы көнелеу болады. Радио көміртектік әдісі арқылы артефактінің 50-60 мың жылға дейінгі мерзімін анықтауға болады. Топырақ қабаттарындағы жануарлардың қаңқасы арқылы ескерткіштердің жасын есептеу палеонтологиялық әдіс деп аталады. Ойтамызық. Ең көне тас құралдар Шығыс Африкадағы Олдувей шатқалынан табылған. Археологтар бұл еңбек құралдары біздің заманымыздан бұрынғы 2,16 миллион 800 мың жыл бұрын жасалған деп есептейді. Тапсырма. Алған білімімізді бекіту үшін сол жақтағы ұғымдарды оң жақтағы жауаптармен сәйкестендірейік. Үйге тапсырма. Кескін картаға Қазақстан аумағынан табылған ерте және соңғы палеолит кезеңіндегі археологиялық ескерткіштерді белгілеңіз.